23. Жұмыс бізде таңертең 7:45-те біз жаңа смена келеді. 7:45-те біз өз хабарға дайын тұрамыз. Жұмыс оңай емес. Бірақ енді біз мынау жедел жәрдем болғаннан кейін бұл жерде бізге қандай шақырту түсетінін білмейміз. Қандай көмек қажет болатынын. Кез келген уақытта сырқаттанып қалсаңыз, біз үшін күндемей, түндемей еңбек ететін, өмірімізді арашалап қалатын осы ақ халатты абзал жандар, фельдшер мамандар. Бүгін біз сіздерге осы мамандық туралы айтамыз. Жедел жәрдем бізде жалпы ауырлығына байланысты бізде 4 категорияға қарай бөлінеді. Яғни бірінші аса ауыр жағдай. Ол жерде біз 10 минуттың ішінде жетуіміз керек болатын болады. Екінші категория ол бізде 15 минуттың ішінде жету керек болады. Үшінші категория жарты сағат, төртінші категория бір сағат. Біздің мақсатымыз барынша шұғыл көмек көрсету. Қызметімізді өтеу барысында келеңсіз жағдайларға тап боламыз дейді маман. Кей кезде жаңағындай жүрек ауырып жатыр деп шақыратын біз барып жүрек ауырып жатқанын тексеру керек болады. Ол үшін бізде электрокардиограмма деген аппарат болады жүрек тексеру үшін. Енді соны түсіріп жатқан кезде біреулер түсінбейді енді жаңағындай. Қызғаныш болады жаңағы күйеулері немесе туысқандар деген сияқты сондай кездерде конфликтный ситуация болып кетеді немесе жаңағындай әртүрлі жағдайлар өте қоңырау түсті дабыл қақты асығыс қимыл шақыртылған мекенжайға дереу жетіп бар алайда науқастың нөмірі байланыс аясынан тыс жерде есікті соқты немесе қоңырауын басты алайда ешкім шықпады шақырып көрем ешкім келмейтін болса біз жаңағындай МЧС дейді МЧС-тіктерді шақырып яғни ол жерде біз білмейміз ғой жаңағындай науқас ес түссіз может жаңағындай соңында ғана жаңағы 101-ге шақырып ары қарай есінен танып қалуы мүмкін сондықтан сондай кездерде жаңағындай МЧС-тің жаңағындай көмегіне жүгінеміз таныстыра кетейін мынау бізде рембикс деп аталады реанимационный бикс помощный яғни амбушка деген сияқты ес түссіз жатқан немесе жаңағындай ауыр жағдайдан шығарып алу үшін қажетті құралдар бар мынау бізде ИВЛ деп аталады искусственное дыхание деген естіген шығарсыздар сол сияқты қызмет атқарады мынау бізде отсасыватель деп айтады отсос деп айтады яғни бұл жерде жаңағындай мысал келтіретін болсақ асқазанындағы жаңағы ес түссіз жатқан кездегі адамды асқазанындағы рвотный массаны сорып алу үшін қажет болатын болады мынау сол жақтағы көріп тұрғандарыңыз бұл жерде дефибриллятор деген не екенін білесіздер ғой яғни дефибриллятор бұл жерде жаңағыдай адамның жаңағындай жүрегі тоқтаған кезде немесе жаңағы фибрилляция берген кезде деген сияқты осы фибрилляцияны қолданып жаңағындай клиникалық өліміне шығарып аламыз мынау бізде қазіргі таңда бізде өте ыңғайлы электрокардиограф аппараты яғни бізде жүрек тексеру үшін осындай аппарат бар біз барлығына дайынбыз осы шақыртуға шақырған адамдардың алғашқы көмегін көрсетіп ризашылықтарын алу